Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бүгін кәсіпкерлік 21 әдеттің 17-ші күні және де 17-ші сабағы. Бүгінгі тақырыбымыз стрессті басқару. Стрессті басқару әдеттерін үйренетін боламыз. Қазір мен сіздерге жазбасы жағын оқып шығатын боламын. Стресстік басқару дегеніміз бұл күнделікті өмірдегі қиындықтар мен қысымдарды денсаулыққа зиян келтірместен жеңе білу дағдысы. Бұл өте маңызды да негізі. Қарапайым стресстерді басқару әдеттері арқылы адамдардың өз күш-жігерлерін тиімді пайдаланып, стресс пен қысымдардың теріс әсерлерінен сақтана алады. Енді кейбір адамдар үшін және пайдалы стрессті басқару әдістерін дұрыстап қарастырайық. Жалпы мен өзім практикалық тұрғыда стресстерді қалай басқарады екенмін, сол жағында қарап өтетін болса, менің календарыма қарайтын болсаңыздар, мына 5-ші колонка сары болып тұр ғой. Сары болып тұрған бұл сенбі күндері. Мен мысалы өзімді дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма күндері өзімді бір инструмент ретінде көремін. Және де жұмысқа, және де басқа бір жерлерге өзімді максимально энергиямды соған салуға тырысамын. Және де суббота күні бұл менің өзімнің күндерім. Сол өзімнің күндерімде мен өзімді демалтамын, бәлкім бір тауға шығамын, бір энергиямды бір тау жақтан және де басқа жақтан жинап қайтамын. Кейбір адамдарға, мысалы үшін, стрессті басқару үшін бір тыныс алу жаттығуларын жасау керек шығар. Кейбір адамдар, мысалы үшін, өздерінің бір былайша айтқанда, мен айтайын, кейбір адамдар дұғада болу арқылы да стресстерін шығара алады. Потому что Аллаға жақын адам, бұл көп стрессқа беріле бермейтін адамдар. Ал егер де сіз бәлкім енді Аллаға баршамызда жақынбыз ғой, былайша айтқанда. Бірақ та намаз оқитын адамдар дұғада отырады ғой. Сәждеде, дұғада отырғанда, Алланың алдында болған кезде, олар көбінесе мына стресстерді, көп дүниелерді өзінде сақтай бермейді. Олар шығарып тастайды ішінен. Кімге шығарады? Алла тағалаға шығарып тастайды. Сол үшін ішіңізден шығарып тастау арқылы біз стресстердің бәрін шығарып тастайды екенбіз. Кейбір адамдар медитация арқылы шығарады, кейбір адамдар психологқа бару арқылы шығарады деген сияқты. Негізі стресс дегенде ол шынымен де бұл өмірде бір кейбір кездерде жинала беретін бір нелерде. Сіз мысал үшін сіз ұзақ мерзімде бір жұмыста, былайша айтқанда, ұзақ мерзімде жұмыста бір проблемаларды шешіп жүресіз. Бәлкім бір администратор шығарсыз бір ресторанда. И ана жерде, мысал үшін, клиенттерді күтесіз. И ол жерде әр түрлі клиенттер келеді сізге. Бір адам мына тамағын дұрыс болмай кетті деп айтады. Бір адам көңілді күймен жақсы деп кетсе, бір адам жаман деп кетуі мүмкін де. И сіз былайша айтқанда әр түрлі адамдар арқылы әр түрлі мысалы энергияны ала бересіз. И бір күні байқамай қалып өзіңіз шаршатып та жіберуіңіз мүмкін. Сол үшін біз тек қана мысал үшін стрессті шығару үшін дұрыс демалу керекпіз. Уақытында жатып, уақытында тұрып, уақытында тыныс алып, уақытында прогулканы жасап деген сияқты осындай бір дүниелердің бәрін уақытында жасап тұратын болса, біз ешқашанда стрессқа кірмейтін боламыз, достар. Сол үшін міндетті түрде осы стресстік жағдайға түспеу үшін тағы да бір айтарым, көп адамдар жалпы өз-өзін тіпті құнсыздандырып жібереді. Құнсыздандыру деген қалай? Жалпы кез келген дүние, мысал үшін қараңыз, мына гүлді де жаратқан Алла тағала. Бұл гүлді де жаратқан Алла тағала болғаннан кейін, бұл гүл уже бағалы да, оны Алла тағала жаратты. И кез келген жаратылыстың бәрін жаратқан Алла тағала болған соң, жаратылыстың бәрі де былайша айтқанда ол құнды. Енді егер де кез келген затты, кез келген табиғатты, адамды жаратқан Алла тағала болса, егер де ол Алланың алдында ол құнды болатын болса, онда неге біз өз-өзімізді құнсыздандырамыз? Осы өте маңызды да. Біз ешқашанда өз-өзімізді құнсыздандырмауымыз керекпіз. Өз-өзіміздің самооценкамызды ешқашанда түсірмеу керекпіз. Соны білген кезде, өзіңіздің құнды екеніңізді білген кезде, мен сіздерге айтайын, ешқашанда стрессқа түспейтін боласыздар. Стресс деген жалпы сондай бір, менің түсінігімше сондай бір дүние, сондай бір құндылықтарды
білу арқылы, түсіну арқылы, және де жүрегіңізбен соны сезу арқылы сіз ешқашан да стресске түспейтін боласыз, және де көп нәрсені Алла тағалаға тапсырып тастайсыз. Сол арқылы сеніміңіз көтеріледі, 220 болып. Және де кез келген мақсатыңызға жету кезінде сіз міндетті түрде жетістікке жетесіз. Алла тағала баршаңызға берекетін берсін. Өз-өзіңізді құнды екеніңізді біліңіз. Осы жайында көбірек қайталаңыз. Мен құндымын деген сияқты.